Сәлеметсіздер ме достар, мен сіздерге қазір телефонның көмегімен Gmail ашуды көрсетемін. Қандай интернет желісі бар телефоныңызда? Safari ма, или Google ма? Кез келген интернет желісі болса болды. Google-ға кірейік. Google-ға Gmail деп жазамыз. Сол кезден бірінші шығып тұрғанына кіреміз да. Астыңғы жағына өтеміз да. Для бизнес емес, жанындағы зарегистрация дегенді басамыз. Басқан кезде мінекей осылай шығады бізде. Осы кезде біз создать аккаунтты басамыз. Сөйтемізді для себя деген басамыз. Имя дегенге өзіміздің атымызды жазамыз. Асылжан. Фамилияға қалмен. Далее дейміз. Әзірге туған күнімізді. Айын. Және де қай жылға. 97. Әзірге өздеріңіздің жыныстарын жазасыздар. Қыз болсаңыз қыз. Еркек болсаңыз еркек. Басқа болса басқаша жаза береміз. Мінекей мына жерде алғашқы екеуі сізге қатысты қылып шығарып тұр. Осы аккаунттар бос деген сияқты. Осы алғашқы екеуін бірін таңдасаңыз болады. Немесе өзіңіздің ойыңызбен басқаша істеймін дейтін болсаңыз, онда үшіншісін таңдайсыз. Сөйтесіз де осы жерге жазып көресіз, қандай аттар бос екен. Мысалы, Кахот деп қойым мен. Кахот десем бос болмауы мүмкін ол. Кахот 07 десем бос болам екен. Далее бос емес деген 07 так онда былай Кахот 07 07 дей салайыншы енді бос па екен бос емес деген так қалмен точка асылжан 07 енді көрейікші бос екен сөйтеміз да мына жерге өзімізге ыңғайлы пароль жазамыз енді мен 1 2 4 5 6 7 8 дей салайын оны енді өздеріңіздің парольдеріңізді жаза бересіздер мінекей мына жерде дұрыс емес деп тұр бізге әріп қосу керек 1 2 3 4 5 6 7 8 к үлкен к кішкентай к дей салайын мінекей шықты Осы жерге өзіміздің номерімізді жазамыз. Мысалы 8747 901 17 98. Мына жерде Қазақстан деген өзіміздің немізді таңдаймыз Қазақстанда. Сөйтіп дале деген басқан кезде бізге код келеді осы номерге. Сол кодты жазасыздар. Сол кезде сізде Gmail ашылады. Менде мына номерге уже Gmail ашылып қойған. Сол үшін де ары қарай менде жасалынбайды. Дәл осылай жасайсыздар. Ешқандай қиын емес.